Волонтерлік қызмет еңбек кітапшасына енгізіліп, қайырымдылық шараларға қатысқан жастарға университет пен колледжге түсерде артықшылық беріледі. Бұл туралы мемлекет басшысы мәлімдеген еді. Биыл волонтер жылы болып жариялануы қайырымдылық іске тың серпін берді. Бүгінде өңірде 10 мыңнан астам ерікті бар. Солардың бірімен тілшіміз тілдесіп қайтты. Ғапура Ибрагимова апта сайын алтынға теңдесіз көмекшілерін асыға күтет. 80-нің сеңгіріне шыққан тыл ардагеріне үй шаруасымен айналысу қиынға соғады. Ол үшін еріктілердің қолдауы үйдің мұнтаздай тазалығы ғана емес. Сондай-ақ емен жарқын әңгіме. Өткені жалғыз басты қарияның жан жарасын волонтерлер айтқызбай-ақ ұғынады екен. Декабрь айында соцработник береді, соны қоя бердім, ошым, короче говоря. Үйіңе бара ғой, айналайын, маған волонтерлер шығыпты, мен солармен болам енді, болашақта деп. Содан бері қарай жайлап, енді бір келсе келгенде істейді, жақсы бәрі де. Енді келмей қалғанда мен ренжімеймін, потому что бұлар оқудағы балдар бәрі де. Осындай бірнеше қамкөңіл қарияға көмекке асығатындарының қатарында Анель Нұрбердиева бар. 24 жастағы ару үшін күнделікті жұмысы қайырымдылықпен айналысуға кедергі келтірмейтінін айтады. Қартайған шақта жалғыз басты атанған ардагерлердің көңілін аулап, үміт отын жағып, жанына демеу болудың маңызы зор дейді ол. Очень усердно работали. Қайырымдылық пен бірліктің маңызы зор екенін қауіпті дерт дәлелдеп берді. Пандемия кезінде біз көппалалы және әлеуметтік осал топтағы санатқа азық түлік себеттерін дәрі-дәрмектермен қажеттілерді жеткізуге көмектестік. Әлі де жалғастыра беретін боламыз, өйткені қолдауға мұқтаж жандар көп. Осы тұста сырт қалғымыз келмейді. Биыл батыс қазақстандық волонтерлер белсенді. Қысылтаяң шақта қарабастың қамын күйттемей, қоғам үшін игі істер атқарып келеді. Төтенше жағдай кезінде мыңдаған мұқтаж отбасыға көмек көрсетіп, провизорлық стационарлар мен жұқпалы аурулар ауруханасында күн-түн демей еңбек етті. Бұл волонтерлер атқарған қайырлы істің аз ғана бөлігі. Бұл жолы да еріктілердің ерен еңбегі бағаланып, мәртебесі заң жүзінде нақтыланды. Кез келген волонтерымыз волонтерлік көмек көрсеткеннен кейін бұл әрбір ойының өзінің жеке айдиялары бар, сол айдияға атқарған істерінің барлығы түсі отырады, және уақыт мерзімімен саналған кезде еңбек өтіліне қосылып, жұмысқа алынар кезде, немесе жаңдай университеттерге грантқа тапсырған кезде, жаңдай балға талас болған кезде волонтерлік жаңдай өзінің белгілі бір ролін ойнайтын болады. Бүгінде волонтер 07 КЗ ресми сайтына 10 мыңнан астам батыс қазақстандық тіркелген. Ерікті болу ермек емес ерлік. Өңір волонтерлермен жүздескенде осындай ой түйдік. Гүлсара Марат, Рүстем Ещанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.